Алматыда емханалармен қоса сауда ойын сауық орталықтарында да коронавирусқа қарсы вакцина салынып жатыр. Әзірге егу кабинеттері 20 ойын сауық орталығында ашылған. Қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше, халыққа жаппай егу салу шарасы 13 сәуірден басталады. Дегенмен өткен тәулікте 1200-ге тарта адам екпе алған. Жалпы бүгінгі күнге дейін мегаполисте 49 мыңнан аса тұрғынға вакцина салыныпты, оның 12300-ге жуығы екпенің екі компонентінде алған. Вакцина салдыруға келген адам алдымен тіркеуден өтеді. Онда сатурациясы, қан қысымы, дене қызуы өлшеніп, дәрігердің қабылдауына жіберіледі. Ал дәрігер тұрғындардың денінің саулығын тексереді. Егер де суық тиіп ауырып тұрған болса, вакцина салдыруға рұқсат етілмейді. Вы заходите на прием к врачу. Дәрігер пациент туралы мәліметті электронды құжатқа толығымен жазып шығады. Бұрын ауырған ба, ауру жұқтырған адамдармен байланыста болған ба, осының бәрін сұрап біледі. Егер коронавируспен ауырғанына жарты жылдан асып кетсе, онда вакцина міндетті түрде салынады. Екпе алғаннан кейін жарты сағат медицина қызметкерлерінің бақылауында болады. Осы сауда орталығының өзінде екпені түске дейін 200 адам алды. Көпшілік жаппай вакциналау індетті жеңудің тиімді тәсілі болмақ деген пікірде. Вакцина алу себебім өзім денсаулығым үшін біріншіден денім сау болғанын қалаймын және басқалардың да қауіпсіздігін туралы ойлаймын. Сол үшін келдім. Прекрасно. Жағдайым өте жақсы. Ешқандай қарсы көрсетілімді байқаған жоқпын. Жұрт вакцина туралы неше түрлі қауесет әңгімелер айтып жүр. Ол әрине дұрыс емес. Оған сенбей әркім өзінің, оған қоса жақындарының өмірін ойласа екпе алулары керек. Вакцина алу үшін кезекте тұру міндетті емес. Электрондық үкімет порталы арқылы егов мобильдік қосымшасы және телефон арқылы алдын ала жазылып қоюға болады. Бұдан соң тұрғындарға вакцинаны қай кезде, қай жерде алатындығы көрсетілген SMS хабарлама келеді. Вакцинаның бірінші компонентін салдырған соң қайта тіркелудің қажеті жоқ. 21 күннен кейін екінші рет алу туралы хабарлама келеді. Пациент не может передвигаться. Ал өздері келе алмайтын қарттар мен мүмкіндігі шектеулі жандарға емхананың арнайы көлігі жіберледі. Пациенттің жағдайына қарай жеңіл немесе арнайы көлік болуы мүмкін. Жаппай вакциналау болған соң еңбек миграциясымен келген шетелдіктер де бұл науқаннан тыс қалмайды. Оларға да екпе салынады. Қалаға кезекті транш бойынша 47 мың доза жеткізілді. Жақын күндері тағы 424 мың әкелінеді. Қазір шаһарда 200-ге тарта вакциналау пункті ашылды. Оның 20-сы сауда ойын сауық орталықтарында орналасқан. Егу шаралары республика сарайында да жүргізіледі. Мегаполиста 2 миллионнан аса тұрғын бар. Соның кем дегенде 1 миллионына вакцина салу жоспарланып отыр. Қарлығаш Қайыпбекова, Эдуард Кон, қорытынды жаңалықтар, Алматыдан.